Трейдингтің балдық жүйе конкурсының тәсілі бойынша мемлекеттік сатып алуларды жүзеге асырудың ерекшеліктерін түсіндіру жұмыстары жалғасуда. Бұл жолғы кездесуге үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері шақырылды. Былтырғы жылдың ортасында тауарлар, жұмыстар мен қызмет көрсетудің тізімдемесін айқындауға қатысты заңнамаға өзгертулер енгізілді. Оған сәйкес мемлекеттік сатып алулар рейтингтік балдық жүйе бойынша жүзеге асырылады. Сондай-ақ наурыз айынан бастап 1%-тік қосымша шартты жеңілдік қарастырылған. За первое полугодие текущего года управление. Бірінші жарты жылдықта басқарма рейтингтік балдық жүйе тәсілімен 255 рәсім жүргізді. Биыл 92,8 миллиард теңгеге сатып алулар жасалған. Былтыр біз бұл тәсілді жылдың ортасында бастадық. Сондықтан сол тұстан бастап 12 айда есептейтін болсақ, 63,3 миллиард теңгеге 63 мемлекеттік сатып алу шарасы өткізілді. Яғни бүгінгі күні өсім 3 есеге артып отыр. Кездесуде рейтингтік балдық жүйенің конкурс тәсілімен мемлекеттік сатып алулар жайлы жалпы түсіндіріліп, оңтайлы жақтары айтылды. Сондай-ақ рейтингтік балдық жүйе тәсілімен мемлекеттік сатып алуды өткізу кезінде мемлекеттік сатып алу рәсімдерін өткізу мерзімдері айтарлықтай қысқарғанын атап өткен жөн. Егер бұрын 80 күн ішінде жасалса, қазір сатып алудың осы түрін енгізу үшін ең көп дегенде 25-28 күн қажет. Рейтингтік балдық жүйенің конкурс тәсілімен мемлекеттік сатып алулар уәкілетті орган бекіткен қызметтер тізімдемесі бойынша жүзеге асырылады. Яғни бұл әдіс тек құрылыс, монтаждау және жобалау жұмыстарына қолданылады. Назерке Сейітова, Әлішер Шакубаев, Көкше, Ақпарат.